Атырау облысында етікші келіншек тұрады. Қолы сынықты шебер бүгінде кент халқының құрметіне бөлінген. Кәсібінен нәсібін терген іскер жан атасынан үйренген етікшілік өнерді дамытып қана қоймай, шағын шеберхана ашып, кілт жасауды да меңгеріп алған. Кәсіпкер былтыр мемлекеттік бағдарламаға қатысып 1 миллион теңге көлемінде грант ұтқан. Енді ол кәсібін кеңейтуге кірісті. Етік жөндеп темірден түйін түйетін шебер туралы естігеннен кейін арнайы іздеп барған едік. Шағын шеберханадағы тақасы қисайған қолпы бұзылып орта тесілген көп аяқ киімнің ортасында отырған қаршығадай келіншекті кездестірдік. Гүлдана сол аяқ киімдерді жөндеп, өңдеп, жұнтта етіп кері қайтарып жатыр. Балама бір еңбекке баулығым келді баламды. Ең басты бағытым сол болды. Басында күніне 5 адам, 10 адам келсе, қазір бір күнде 20-30 адам келеді. Үлгерем барымша. Қазір енді бір шүкіршілік етедім. Жолдасым, бала шағам бәрі көмектеседі. Былай айтқанда отбасылық бизнес болды бұл бара-бара. Енді болашақта жоспарым жалпы аяқ киім тігу бағытына көшкім келеді. Жалпы Мақат ауданында тұрғындардың тұрмыстық қажетін өтеуге арналған шағын кәсіпорындар көбейіп келеді. Мемлекеттік бағдарламалар арқылы былтыр 311 миллион теңгелік 75 жоба мақұлданды. Қазір 13 адамның мемлекеттік грантқа тапсырған ұсынысы қаралу үстінде дейді аудандық кәсіпкерлік бөлімінің басшысы. Қазіргі таңда мына шағын және орта бизнесті көбінесе қызмет көрсету саласы, наубайханалар, бізде макарон цехі де бар, мына грант алған Дастор кентінен. Ол да жайлап-жайлап жұмысын бастап жасап жатыр. Жаңа көбінесе біздің кәсіпкерлердің қызмет көрсету саласы. Сосын өндіріс көбінесе дамып келе жатыр. Айтқандай, былғары мен табаны табылса, Гүлдана аяқ киім тігуге де шебер секілді. Күйеуін арнап тіккен 42-ші мөлшерлі күзгі бәтеңкі мен өзіне лайықталған сүйретпесін көрсетті. Фабрикадан шыққан бұйымдардан еш айырмасы көрінбейді. Етікшілік өнерді жанына серік еткен келіншек келешекте шағын шеберхананың кәсіпорынға айналдырсам дейді. Астанада Самғау Нәсіпхан деген жақсы етікші бар. Қазақтың бір етік несін брендке шығарушыға соның жолында жүрген жігіт. Сол жігіттен бір ай сабақ алып келдім. Енді болашақта сол кеңітіп өзіме өзім болғым келеді. Гүлдананың пайымдауынша етікшілік кәсіп емес, өнер. Шебердің қолы ортақ демекші, барын ұқсатып күйеуге ұмтылатын ортаң қол тұрмысты адамдардың тірлігіне селбеу болары сөзсіз. Баяғы ата бабамыз деген саптамалар мен ақан етіктерді өзіміз тігіп шығаратын осындай шеберлер барда бұл кәсіптің өркендейтіні даусыз. Арыстанбек Кенже, Амантай Матенов, Жандос Рахматуллин, хабар 24, Атырау облысынан.